Assalamualaikum, Қазақстан қалайсыздар? Мінекей осындай табиғатта тағы да 10 мың шақырым жүруге шықтым. Бұл 10 мың шақырым жүргеннің пайдасы біріншіден денсаулыққа, екіншіден өз-өзіңмен оңаша қалуға әбден жақсы екен. Өйткені мына қарапайым өмірде ақша тауымен жүгіріп жүргенде өз-өзіңмен сырласамай қаласың. Бұл кезде осы жүргенде не істеймін дейсің. YouTube қарап жүре алмайсың ғой. Ақылдасасың, подкаст тыңдайсың, өз-өзің жаңағы осы уақытқа дейін келген идеяларында өз-өзіңмен обсуждать етесің. Соған уақыт бар. Өйткені 10 мың шақырым асықпай жүріп бір 2 сағат 3 сағат жүреді екен. Асықпай жан-жағыма қарап. Сол кезде өз-өзіңмен ақылдасып, сөйлесіп, жоспарлап тастайды екенсің. Сондықтан күнде таңертең жүруді бәріңізге әдет қылыңыздар. Ол денсаулыққа емес және ойыңның тазалығына да әсер етеді.